Бұйырса творожный пирог жасайтын боламыз. Бұл творожный пирогқа бізге тек қана мына сармай, таза сармай, разрыхитель, қамыр қопсытқыш, жұмыртқа, секер керек болатын болады. Сосын онымен қамырын илейтін боламыз. Өте оңай және дәмді пирогтардың бірі. Кеттік. Осыған секер қосып, араластырып аламыз. Үй жағдайында шығарып, үйдің температурасымен ертіп аласыздар. Отқа ерту деген нәрсе жоқ. Осылай өзін ертіп алу керекпіз. Дәл осы тестімен біздер қазір творожный пирог пісіретін боламыз. Сосын песочный печенье пісіретін боламыз. Менімен бірге болыңыздар, қазір көрсетіп, бәрін рет-ретімен айтатын боламын. Қамыр қопсытқышты қосуға ұмытып кетіппін. Бір шай қасық қосып жібересіздер. Енді осыған ұн салып, қазір илейтін боламыз. Слишком қатты емес, слишком жұмсақ емес. Орташа қылып қамыр илейміз. Мұны осылай нормальный қамыр шығады. Осы қамырды алып, қазір жайып, на противенға салатын боламыз. Салып, сосын ішіне салатын начинкасын реттестіреміз. Осылай жайып, ішіне өстіп реттестіресіздер. Мұны дәл осылай дайындап аламыз. Енді осыны қазір холодильник ештеңеге салмайсыздар. Енді қазір начинкасын дайындап, ішіне құятын боламыз. Мұны 200 граммдай творог, сосын 200 грамм творожный сыр. Бәрін осылай салып алып, қазір блендермен араластыратын боламыз. 100 грамм секер. 100 грамм на сливки. 33% менің сливким. Бір жұмыртқа салатын боламыз. Енді осыған мынандай жарты шай қасық қамыр қопсытқыш салып, енді мынаны қазір блендермен езіп алатын боламыз. Мына осылай жақсылап араластырып аласыздар. Енді мынаны құйып, қазір пешке салатын боламыз. Түзулі жібересіздер. Бұның ішіне разрыхитель қостық, кішкене көтеріледі, бұл білесіздер. Бұйырса. Сөйтіп, мұнаны 170 градуста бір 20 емес, енді 30-35 минут пісіріп аламыз. Пісіп шықсын, мен сіздермен бөлісетін болам, қанша уақыт духовкада тұрғанына. Міне, қараңыздаршы. 2 сағатқа мұздатып қойдым. Сосын кесіп жатырмын. Қазір бұйырса қонақтарыма берем. Өте нежный, өте әдемі, үші дәмі де күшті.
дәл осылай жасап көріңіздер. Сосын печеньясы, міне печеньясы. Песочный печенье ауызда ерейді. Міне. Көрдіңіздер ма? Өте дәмді, өте керемет ауызда ерейтіндей печеный болып шықты. Нағыз жасаймын дейтін болсаңыздар, менің YouTube каналыма өтіңіздер. Сол YouTube каналымда посттың астында рецептісінің барлығын тастап кететін боламын. Үйдегі бар затпен өте қолжетімді, қонақтарды да еще көп қуантатындай күшті осындай дәмді не болып шығады, десерт болып. Көргендеріңізге көп рахмет. Қолдау көрсетіп, өз ойларыңызды жаза кетуді ұмытпаңыздар.